Короче, қалам таппадық Түркияда. Темекімен лақтырайын деп жатырық. Бірінші. Дұрыстап отырып алайық. Дұрыстап отырып алайық. Ана кофені алып бересің маған. Тайсон. Тайсон? Тайсон. Тайсонды өз өзіңе өзің аласың. Бәрібір сенің ақшаң ғой кететін. Осы айдың 20-сы туылған күнім, өзің жоспарлап әдемілеп істеп бересің. Оған жеке түспейді. Анау аяқ киімдерімді жуып тазалап бересің. Маған телефон. Неге менікі түспейді? Не, чехол алып бересің. Хорошо. Маған әдемі брендовый киім түсті. Әпересіз. Хуй с ним. Брендовый киімді алып бермеймін. Жан, болмайды олай. Ондай клип орындамайды ғой. Самса жеймін, манты жеймін, осының бәрін сен төлейсің. Ой, мен осы Мен төлеймін. Ас болсын. Аты Гач кебабы. 54 лир тұрады. 1728 теңге. Күшті. Қозы етінен жасалынған. Абла. Инстаграмда андай бір эффект бар еді, ит жататын ше үйінде. Бұл эффект емес, бұл натуре. Ит жата береді мынау. Болмаса брендовый магазин, ішінде ит жатыр. Қандай адамдар қарапайым, е? Біздің Манас екеуміздің күнімізді жасап беретін қыз күнде. Осыған қарап күлеміз. Күніне бір рет көріп тұрамыз осы қыз. Әже! I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that. Короче, беги. Беги, Вася, беги. Тимей қалды, өтіп кетті. Let's go. Әрбір движде өзің арналады. Мен көкте шыққалы көпке кірмегем, осыны орысша айтқым келіп еді, но не сумел. Бізге керек емес ау негізі осының бәрі. Қайда қарауда жас, қайда қарауда кәрі, қайда өзі бәрі. Осы барлығында ойдым, соңғы осы 3-4 ай проблема, сынақтар, жұмыс бойынша, қаржылай болсын, жетіспеушілік сондай көп болып жатқан сияқты. Или менде ғана ма? Егер сенде де болып жатса, еш уайымдама. I love you, I love you. Бүгін бізде болмайтын рубрика, яғни болмайтын нәрсеге реклама. Егер де сіз қонаққа барған кезде нәскиіңіз сасып тұрса, қонақтар кімнің аяғы сасып тұр, кімнің аяғы сасып тұр деген кезде сол нәрсені біз мойнымызға алып кетеміз. Бағасы небәрі 2000 теңге. Не деген соска, сындым жестко, кірпім билейді. Бұл менің видеом, біреуді нанын жемеңіз, түсіндіңіз ба? Менің, ей, сен менің видео түсіріп алыпсың ғой, тезірек бас. Ей, оны ақыш. Ей, жаным, қолдаймын. Інім, інім, өзім інім ғой негізі, арқама деген қарам ғой бұл, қарашақ ғой бұл менің.